Қайырлы күн, құрметті оқырмандар! Сіздердің назарларыңызға ертеден келе жатқан әжелеріміздің қол өнерінің бір түрі ұршық үйіру үлкен өнер атты шеберлік сағатымызды ұсынамыз. Төрткіл мал жүні қазақ халқының өмір тіршілігінде үлкен рөл атқарған. Мал жүнінің ең асылы және бұйымдар жасауға ең көп қолданатын түйе, қой жүні және ешкі түбіті. Жүннен тоқылған бұйымдар адам денсаулығына пайдасы мол, жылуды жақсы сақтайды. Бүгінгі шеберлік сағатымызға ұршық және де иілетін жүн қажет болады. Ұршық жүн иілетін құрал. Бұл үш бөліктен тұрады. Ұршықтың басы, сабы және мұрындығы. Ал енді шеберлік сағатымызды бастасақ, жүнді иірмес бұрын біз оны жуып кептіріп аламыз және де майдалап түтеміз. Майдалап түтілген жүнді енді ұршыққа шиыршықтап созып отырып иіреміз. Ол үшін біз жүнді аздап қолымызға сыйғанынша алып, осы ұршықпен шиыршықтап иіреміз. Осылай шиыршықтап отырып, жүнімізді созып иіреміз. Созылған жіпті ұршыққа ораймыз. Жіпті иіріп болғаннан кейін ұршықтағы жіпті төгіп ораймыз. Төгіп оралған жіптен әртүрлі бұйымдар тоқуымызға болады. Сіздерді қазақтың қол өнеріне байланысты кітаптар қызықтырса, кітапханамызды өнер әдебиеттер бөлімінен алуларыңызға болады. Атадан балаға мұра болып келе жатқан қол өнеріміз, жүн түту, жіп иіру, тоқыма тоқу дәстүріміз жалғасын табады деген ойдамын. Шеберлік сағатымыз осымен аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.